Мәскеуде ұжымды қауіпсіздік туралы шарт ұйымының мерейтойлық саммитіне қатысқан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей президенті Владимир Путинмен кездесу өткізді. Президенттер күн тәртібіндегі өзекті мәселелер мен екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастықты арттыру жайын талқылады. Қазір ресейлік инвесторлардың қатысуымен машина жасау, металлургия, химия өнеркәсібі сияқты салаларда жалпы құны 4 миллиард доллар болатын 20 ірі жоба іске асып жатыр. Тараптар өзге экономикалық мәселелерді биыл күзде Орынборда өтетін аймақаралық форумда талқылауға уағдаласты. Действительно, нет оснований для разочарования динамикой торгово-экономического сотрудничества, политического взаимодействия. Шын мәнде, елдеріміз арасындағы сауда-экономикалық және саяси ықпалдастықтың қарқыны нашар деуге еш негіз жоқ. Тауар айналымы 25 миллиард долларға жетті. Ресей Қазақстан үшін сауда-экономикалық саладағы басты серіктес. Осы себепті мен үкіметімізге осы қарқынды және сауда мен инвестициялар көлемін сақтап қана қоймай, қазіргі геосаяси жағдайдағы барлық қиындыққа қарамастан оларды арттыру жөнінде міндет жүктеймін. Здесь в целом у нас все развивается хорошо. Жалпы бізде барлық сала жақсы дамып келеді. Былтыр тауар айналымының өсімі 34% болды. Ресей компаниялары Қазақстан экономикасына 17 миллиард доллар инвестиция салды. Бәрімізге түсінікті әрі белгілі, қазіргі қиыншылықтарға қарамастан жағдай жақсы дамуда.